Бескөл ауылында балалар мен жасөспірімдер арасында грек-рим күресінен ашық облыстық турнир өтті. Бұл турнирді Динамо дене шынықтыру спорт қоғамының облыстық филиалы Қызылжар аудандық балалар мен жасөспірімдердің спорт мектебімен бірлесе отырып ұйымдастырды. Осыған дейін өңір халқымен кездесуге келген ішкі істер министрлігінің басшылығы облыстық полиция департаментіне күреспен айналысып жүрген балалардың спорттық клубына практикалық және әдістемелік көмек көрсетуді тапсырған болатын. Ішкі істер министрлігінің тапсырмасы бойынша Динамо дене шынықтыру спорттық қоғамының облыстық филиалы грек-рим күресінің секциясын қамқорлықтарына алды. Күн сайын жаттығу залдарында шынығып жүрген спортшылардың көпшілігі туған отанын қорғауға ниетті. Полиция қатарында қызмет атқаруға дайын жастар да бар. Турнир екінші жыл қатарынан өткізіліп келеді. Жарыстың ашылу салтанатында қатысушыларды Динамо дене шынықтыру және спорттық қоғамы төрағасының бірінші орынбасары Талғат Туғанбаев пен қазақ күресінен қазақ КСР спорт шебері Петропавл қаласының құрметті азаматы Бауыржан Құлжанов қарсы алып сәттілік тіледі. Осындай жарысты биыл екінші жыл қатарынан өткізіп отырмыз. Өздеріңіз білетіндей, Динамо спорттық қоғамы республикадағы ғана емес, ТМД аумағындағы жетекші спорттық ұйымдардың бірі болып саналады. Осы жарыстың Динамо спорт қоғамының құрылғанына 100 жыл толуына орай өткізіліп жатқанына қуаныштымыз. Петропавл қаласы мен облыс аудандарынан келген 9 бен 15 жас аралығындағы 60-тан астам жас спортшы 35-тен 65 келіге дейінгі салмақта өз араларында мықтылардан ықтады. Әмір Мәліков, Камен Суфьянов, Ильяс Бөлегенов, Ерсайын Ерасыл, Денис Глушенко, Жәнібек Сәйлиев, Евгений Кузовкин, Роман Сеценко өз салмақтарында бірнеше белдесулер өткізіп жеңіске жетті. Турнир жүлдегерлері медальдармен, грамоталармен марапатталды. Ал жеңімпаздар дене шынықтыру және спорт қоғамының атынан бағалы сыйлықтар алды. Балалар мен жасөспірімдер арасында грек-рим күресінен облыстық турнир өткізу келесі жылға да жоспарланған. Айта кету қажет, Динамо дене шынықтыру спорттық қоғамы келесі жылы өзінің 100 жылдық мерейтойын атап өтпек. Асури Абдулла, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.